Өзге де жаңалықтар жөнінде. Қаламызда соңғы 15 жылда алғаш рет жаңа мектеп ашылды. Қажеттілік болмағандықтан шахарымызда білім ордасының құрылысы қолға алынбаған еді. Кең дала шағын ауданында бой көтерген нөмірі 102-ші мектеп гимназиясында 1-ші сәуір күні алғашқы қоңырау соғылды. Салтанатты жиынға қатысқан қала әкімі Нұрлан Әубәкіров көпшіліктің қуанышына ортақтасып, оқушыларға сәт сапар тіледі. Жаңа мектебіміздің ашылуына ерекше қуанған кішкентай күтушілеріміздің. Міне осылайша қала әкімі Нұрлан Әубәкіров мектептің кілтін білім беру мекемесінің алғашқы оқушыларына табыстады. Шахар басшысы жаңа мектеп орта білім беру саласындағы ең ауқымды жобаларды іске асыру үшін үлгілі орталық болатындығын айтып өтті. Сонымен қатар әкім жиналған бұқараны жаңа білім ордасының ашылуымен құттықтады. Бұл мектеп гимназия жоғары білімді, бәсекеге қабілетті, талапты тұлға қалыптастыруға барлық мүмкіндіктер жасайды деп сенеміз. 102-ші мектеп гимназияның жаңа қадамы құтты болсын деп тілектестік білдіремін. Нұрлан Әубәкіров соңғы 15 жылдан астам уақыт бойы қаламызда жаңа мектеп бой көтермегенін және оның қажеті де болмағандығын айтып өтті. Бірақ қазіргі таңда шаһарымызда халық саны артып келе жатқандықтан жаңа аудандар мен орталықтар бой көтере бастады. Мәселен, гимназия орналасқан Кеңдала шағын ауданында жаңа шаңырақ мемлекеттік балабақшасының да құрылысы аяқталып, қолданысқа берілген болатын. Мекеменің құрылыс жабдықтары мен безендіру жұмыстарына шамамен 2 миллиард теңге жұмсалған. Әзірге жаңадан ашылған мектеп қаламыздағы ең ерекше ғимарат болып саналады. Ашылу салтанатына жиналған мәртебелі меймандар білім ордасы бойынша қысқа экскурсия жасады. Олар жаңадан ашылған асханаға ерекше назар аударды. Объезд и вот 23 школы. Там, конечно, другой будет. Это все старое, понятно. И поручения соответствующие нам дали. Сейчас мы будем полностью отрабатывать. Но это абсолютно новое оборудование. Все современное, без запаха, без ничего. Смотрите, как красивая столовая. Такая веселая, да? Для детей, для дизайна. Бұл білім ордасында оқушылар екі тілде білім алады. Мектепте әртүрлі бағыттағы кеңейтілген және тереңдетілген білімді қамтамасыз ететін оқу бағдарламалары жүзеге асырылатын болады. Ол үшін қажетті физика, химия, технология, заманауи құралдармен жабдықталған компьютерлік кабинеттер де бар. Сегодня у нас замечательный праздник. Әрине, мұндай мектеп қаламызда алғаш рет бой көтеріп отыр. Барлығымыз қуаныштымыз. Мен алдағы уақытта осы орталықтың қызметкерлері және балалардың ата-аналарымен бірге көп жұмыс атқарамыз деп ойлаймын. Сонымен қатар осы білім ордасын тәрбиеленушілері жоғарғы білім нәтижесін көрсетеді деп сенемін. Жаңадан ашылған білім ордасына қазірдің өзінде қаламыздағы көптеген мектептердің бастауыш сынып оқушылары мен ұстаздары ауыстырылды. Ал басқа сынып оқушылары үшін жаңа мектепке қабылдау жұмыстары маусымның бірінен басталады. Келесі жаңа оқу жылында білім орталығы толыққанды жұмыс істейді деп күтілуде. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.